Салам алейкум, сайгылы сиерчилер, бұл хабарлер информацион программасы студияда Медат Халилов болына. Бүгінке айнымызда бойле вақаларынан таныш етеміз. Порошенко Путинге телефон ачқан, президентлер нелерні музакер еткен. Ялталы Хизбут Тахрир іші, махкеменің екінші күні. Қырымлылар үшін тәсіл, зіна оға кірмеген қырым мезунлары қайда қабылы тіледжек. Ахмешитте Русия Кучи даресының хадимлері наразылық мейданының фаали Фазыл Ибрагимовны тұтып алған. Қырымлының әвінде тінтуф кечірілген. Ондан соң оны шеерінің тақиқат комитетіне алып кеткенлер. Бізім телеканалымызға берген заатта фаал оның әвінде патрон тапқанлары ақында икея етті. Субет вақтында она қонушмаға аясақ етіп телефонны тартып алалар. Бұндан соң телефон баға узуле. Şimdi iki iş birleştirildi. Birinci tüntüf vaktinde travmatik pıştavımın patronları tapıldı. Telefonunu kapatınız. Laf etmeye olmay. Haydi. Оның әвінде кенжі кере тінтуф япыла. Кешкен сене декабрь айында ФСБ қадимлері Қырым татарларының әвінде ислам әдебиятыны ве қанунсыз құрыжылық не бағылы бетеқаларыны қыдырған еді. Фазыл Ибрагимов Стрелкова қасабасында жәмей қылмасына қаршы тұтылған ачықлықның тешіббісшісі ола. Жәмей еріне ежғалджи акимет Крымская роза адылы мескен әв құрмақ ниетінде. Порошенко Путиннің нелерні музакер еткенін ақында айтып берді. Украина президенті Кремль елбашшысының телефон субеті кечірді. Порошенко білдіргеніне көре есас меселелер бұ әсер олған шақысларының азат етілмесі ве елхақ етілген территорияларға 10 барышты жыларының микросетілмесі еді. Украина президентіні тыншылық ве топрақлар Украин контролі алтына қайтырылмасы үшін барышты жылар миссия керек олғанындан емін. Амма бір шарт бар, барышты жылар низамға қойу мәсулиетке чекеу ве қанымсыз селялы шекенулерні селясызландырма аққына сайып олажақ. Бұндан ғайры Петр Порошенко Путинен әсер етілген шақыслар меселесіні музакере еткен. Я обгорю конкретні деталі. Мен конкрет деталерні, жедвелерні илхак етілген территориялардан ве Русиядың қайтарылажақ шақысларының адларыны илхак етілген территорияларда ве Русия Федерациясында аписханелерде тұтылған қырым татарлар, Сушенко, Сенцов, Кольченко кебі шақысларының меселесіні музакере еттім. Телефон субеті аққында түне өмбелі олды. Бұ ақта Русия президентінің матбуат кәтібі Дмитрий Песков хабер етті. Оның малюматына көре музакерелерінің тешіббісшісі Украин тарафы олған. Құнышма вақтында Порошенко Ан-148 ұшағының қазасы себебінден тазие білдіріп, қаза себеплеріні айдынлатмақ үшін ярдым етмеге азыр олғанына ифаде еткен. Ростов махкемесі екі күнден белі Ялталы Хизбут Тахрир ішіні өгренмекте. Бүгінке отырушывда ежғалджи ФСБ хадимы сорғуланған. Бұндан әвел хабатла фигурантлар хабатла вынен таны шолған. Қырымлылар ісе башқа сезоға кечірілген. Тавсилаттылы жа Руслан Халапов икее етіп бережек. Ялталы Хизбут Тахрир ішінің бұтын фигурантлары илхақ етілген Қырымдан Ростов-на-Дону шеріне кечірілуі қанунға зыт келе. Бұ әрекетлер халқара гуманитар қанунларыны боза. Қырымыларының ішіні Шимали Кавказ арби мақкемесі баха. Бүгінке отырушта қабатланған тараф шааты Қырымда ФСБ идаресінің хадимы Александр Компанийцев сорғуланды. Әділейджілер оны видео бағ вастасынен дінледі. Ұқуқ имайджілер процесті Ахмешиттен скайп вастасынен іштрак еті. Бұ ФСБ хадимы. Білгеніме көре башта СБУ-да чалышқан еді. Бүгін оның сұрғыланмасы башлағанда конкрет бір шай ешетмедім. Белкі келеджекте бір шайлер айдынлыға қавышыр. Тешвіқат Русияде үкіметіні запт етілмесі весайре кебі үмімелештірілген шайлер аққында айтты. Ахмешитте махкеме отырушылары қапалы режимде кече. Ижгалджелер қырымыларының соларына махкеме салонында қалмаға ясақ еті. Анда журналистлерінде кірсетмегенлер. Бұ отырушылда видео ве фото чехармахының бағылы мұраджат қабылы тілмеген. Бұ насыл бір шей, біз бекілегенемізден дәйбет әріл жағыны түшілмейдік. Башта бізні салонға чағырдылар, оларын көреміз деп үміт еттім. Ама сонра әр заман кекібі хувып чехардылар. Бұндан әвел кешкен отырушта Эмир Усин Кукуға сөз бергенлер. Оны бір кішілік камераға кечірмемеге ве әділейджісіні деніштірмеге риджа еткен. Тайын етілген әділейджіге ишанмайым. О, имае етем деп, қос боямаджылықнен ұғраша.
Амма махкеме қырымғыларының риджасыны ред еткен. Бұндан соң прокурор қабатлавына сеслендірген. Иш фигурантлары бұны қабыл етмей. Эмир Усейн Куку башқа махкумы тенгенлерінің бірлікте 2 мады, яны 205 мадының 5-інжі қысмындаки террористик тешкілятта іштирак еттюф ве 278-інжі мадыдаки девлет иқтидараны йықу бойынжа қабатлана. Махкум этилгенлернің эпосы башка зизоға кечірілген. Ялталы Хизбут Тахрир ішінің фигурантлары Эмир Усейн Куку, Муслим Алиев, Энвер Бекиров и Вадим Сирук енді 2 йылдан берле апысты ета. Башка қабатланғанлар Арсен Джипаров, Верифат Алимовна ішгалджилер апрельнің 16-сындан итибарен сизуда тута. Руслан Халапов, Хаберлер, ЮАХРМ. Украин диверсантлары ишинин фигурантына Евгений Пановны таккатнен ишбирлик япмага зорлайлар. Бу акта Пановнын ахрабасы Игорь Катилянец хабер этмекте. Евгений 2016-жы сенеси август айында тутулган эди. О вакыттан берле СИЗОда тутула. Иргалжилер Пановны терактылар язырылмасында кабатлай. Пановнын ыши бакылууга азырлана. Ама ахрабасынын сөзлерине көре кабатлап үчүн жетек дэрежеге материал жыйылмаган. Онун үчүн таккатчылар психологик тарафындан тесир этмеге башлаган. Эгер Панов ишбирликке разы болса, ишгалжилер жазасына йымштырмага сөз берген. Онын достаны сөйбетлешті. Украинаға керек олмасан, кимсе сенден уғрашмай. Адлиетчилер келмей, оларға тек пара керек. Сенің ішін исе үмітсіз. Аписханеде ятмаға істемесен, тақиқатның анлашма имзаламалысын. О вақыт 5 йыл апси жазасы бере білі. Девлет хайынлегінен бағылы махкеме Дарницкий район махкемесі Ахьяр Шейр Шурасының сабық депутаты Владимир Галиченконың ишінен аляқалы отырушымны башқа күнге ауыштырды. Бүгін бір қач махкемеджі келмегеніне себебінден иш бақылмады. Галиченко девлет хайынлегінде қабатлана. 2014-й сенесі о Ахьярның Русия тіркебіне кірмесі үчін референдум кечірілмесіне қол тұтқанлардан бұрыдыр. Бойлы лекнен о Украина территориал бүтінлігіне бұзылмасына исе қошқан. Деп білдіре Қырым прокуратурасы. Владимир Галиченко 2015-й сенесі сентябрь айында Черкасы вилаетінден Қырымға қайтқанда яқаланды. Шымды сабық депутат Ев Назаретінде болынмақта. О 15 йылға апыс етібіле. Галиченко ұзыны қабатсыз деп сая. Махкеме бақылуы олмады, чүнке 2 коллеги азасы музыкере одаларында отыра. Ишне текрай бақылуыға йоладылар. Невбеттеки махкеме отырушывы февральның 21-сіне тайынтылды. Дәлелер топланды. Бұшы қысқа үкім чықармақ үшін олар етірлі деп түшіне хабатлав тарафы. Июль айына Жерусия Илхақ әділген Қырымның ем бұйу газ ятығындаки ішлері тоқтатмаға істей. Бу ақта РБК хабер агентлігі білдірмекте. Яқыт Чықыровны ишгалжилер Украинанын девлетлер ара дава себебінден тоқтатажақ, деп хабер ете агентлік. Ал азырда Одессадаки ятақ Қырым ятағының ярысы қадар яқыт чықара. Украина бұны таби ресурсларының қырсызланмасы деп көре. Қайды тем Қырым Илхақындан сон Русия Украинаның девлет шіркеті олған Черномор нефтегазының бүтін мүлкіні тартып алғаны қайды етмелі. Февральның башында Украина баш прокуроры Юрий Луценко Киев Қырымда тұтылған 2 баруғылав күллелеріні сатмаға планлаштырған аққында хабер етті. Сатыштан сон Яны Саип Эджгалди үкіметінен тертибат қиметінің тазмені етілмесіне талап ете біле. Бұл есе халқара махкемелерде Русияге қаршы яны даваларыны мейданға кетіре біле. Қырымлылар мұстақыл тышқы теске таби тұтылмадан 35 университетке оқымаға кіре бережеклер. Тәсіл назирлігі тамам бұқадар Қырым Украина меркезлері ашмаға планлаштыра. Бұ ақта назир Лиля Гриневич хабер ете. Тәсіл меркезлері Украинаның 8 шерінде ачылажақ. Бұ Днепр, Запорожье, Киев, Львов, Николаев, Харьков, Херсон ве Одесса. Саделештірген система бойынжа оқуға кірмек үчін абитуриентлер 3 ай ішінде Украина аттестатына алмақ үчін имтиян бермек керек. Бұндан соң олар Украина тілі ве Украина тарихындан тестке таби тұтылып, сайлап алған зинаатына көре профиль имтияны тестілі отмелі. Саделештірген система бойынжа чалышмаған университетлерге кіреджек қырымлылар үшін тәсіл назирлігі ЗНУ-ға азырлайжақ дистанцион курслар тешкілеті. Илхақ етілген территориялардан келген балалар үшін зынуға азыладжақ бұрсыра онлайн курслар азыладық. Бөлелегіне олар істеген әлер оқу вертіна кере біледжек. Егер де олар зынуда іштерек етмеген олса, ветасил еқыда Украин весикасы алмаған олса, о вақыт кечкен сенерек күбі Қырым Украина тасир мекездері ачыладжақ.
Бұндан ғайры Лиля Гриневичнова Алексеевка қасабасында бірінші қырым татар сыныфы ачыла жағаны қайд етті. Тасил назирлігі алына жақ талебелер үчін 10 фенден яны китап бастыра жақ. Умамен Украинаға бақса, бүгінге күнде қырым тата тілінде 11 дан екенші сыныф тәрбиесі оқуй. 362 тәрбие қырым тата тілінің әрі бір фен оларақ өгрене. Ве Ирида Хус тәрбие қырым татар тілінің факультатив шеклінде өгрене. Киевдегі қырым татар гençлері халқара ана тілі күніне бағышланған флешмоб башлатты. Фаалер бұл акцияға қошылмаға чағыра. Жұма ертесі күні саат 10-да қырым евінде қырым татар тілінде лекция, мастер-класслар ве викториналар кечірілежек. Кіріш сербест, анжақ бір шарт қойула. Келгенлер қырым татар тілінде лаф етмеге тұрышмақ керек. Сайғылы ватандашлар. Февральның 21-де халқара ана тілі күні қайды тілі. Біз қырым татарша лаф етежекпіз. Ясен. Бүлен мен сағылықлашам студияда Медат Халилов чалышны, бізні иш күндері сейретініз, ве Фейсбукта ЮА қырым сайфесіне қошылыныз, ве әлбетте сағылық нен қалыныз.